қысқан жарнамадан соң қайт оралдық. Ұйқыдан енді оянған көрерменге қайырлы таң дейміз. Күн шуақты, таң арайлы болсын. Таңғы студионың мерекелік шығарылымын әрі қарай жалғастырамыз. Халқымыз бірлік бар жерде тірлік бар, ырыс алды ынтымақ дейді. Осы орайда елімізде бірлік пен достықты ту еткен 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері өмір сүріп жатыр. Әр ұлт өкілі қазақтың тілі мен мәдениетін бойына сіңіріп өсті. Бүгінде мемлекеттік тілде еркін сөйлейтін өзге ұлт өкілдері аз емес. Дұрыс айтасын, Перизат, бүгін біз кәріс ұлты туралы сөйлессек, 1989 жылы Корей қоғамының бастамашыл топтары Алматы мен облыстарда Корей мәдени орталықтарын ашты. 1990 жылы 17 наурызда Алматыда Қазақстан корейлерінің құрылтай съезі өтіп, онда Қазақстан кәрістерінің қауымдастығы, республикалық қоғамдық бірлестігі құрылды. Осы уақытқа дейін Қазақстанның 17 қаласында бірлестік бөлімшелері ашылған екен. Тілшіміз Дүрия Қыдырбек кәріс ұлтының өкілдерімен жақынырақ танысып, дәстүрімен мәдениеті туралы әдемі бейнематериал дайындады. Ендеше дәл қазір бірге көрейік. Қазақ жерінде ғасырлар бойы әр алуан ұлт өкілдері өз ара татулық пен достықта өмір сүріп келеді. Сондықтан да Қазақстан бүгінде бүкіл әлем үшін ұлтаралық келісім салтанат құрған тату елдің жарқын үлгісі. Қазақстанның жан жақты дамуына үлес қосып келе жатқан өзге ұлт өкілдері де аз емес. Бүгін біз өзін ел болашағы санайтын азаматтардың бірімен танысамыз. Менің аты жөнім Ли Виктория, кәріс ұлтының өкілімін. Викторияның арғатасы 1937 жылы Үштөбе ауданына қоныс аударған. Араға жылдар салып, отбасы Қазақстанда тамыр жіберіп өсіп өнді. Ал 2001 жылы ата-анасы Алматыға көшіп келеді. Викторияда балалық шағы мен армандарын алмалы қаламен байланыстырады. Алғаш рет осы Алматы қаласындағы 167 жалпы білім беретін орта мектепке келдім. Бірінші сыныпқа барған кезде орысша мүлде білмейтінмін. Маған Гүлмаржан апайым осы қосымша сабақтарға қатысып, қазақ тілін үйренген болатын, және де сол жақтағы орта да көмектесті. Қазір қазақи ортаға сіңісіп кеттім десе де болады. Үйде осы сіңілдерім қазақша білмейді, соларға қазір үйретудемін. Достары Виканың мінезі мен талантына тәнті. Сонымен қатар қазақ тілін меңгеріп, салт-дәстүрді жетік білгені үшін құрбыларымен мақтанады. Десе де Виктория өз ұлтының әдет-ғұрпын ұстаудан да жаңылған емес. Тіпті ұлттық киімдегі әр түс пен оюдың мағынасын біледі. Менің үстімде кәріс киімі хамбок. Ол екі бөліктен тұрады, яғни чогори ол жейдесі, және де чима ол юбкасы. Ерлерден айырмашылығы, әйелдерде чима болса, ерлерде паджи, яғни шалбар болып келеді. Және де бұны біз салтанатты мерекелерде киеміз, және оңтүстікте оны хамбок десе, солтүстікте оны чосонат, яғни чосон киімі деп атайды. Ал мен бүгін сіздермен бірге кәріс ұлтының тағамы токпокиді үйренетін болам. Неден бастаймыз? Жалпы токпокидің құрамына күріштен жасалған қамыр, сәбіз, пияз, қырық қабат, және де токпокиға арналған арнайы соус кіреді. Дури пиязды алып, екеуміз турайық. Токпоки өте қарапайым және тез дайындалатын тағам. Ең алдымен көкөністерді дайындау керек. Оларды тазартып, жуып, сақтап алу керек. Енді токпокидің басты құрамы күріштен жасалған қамырды алып тұраймыз. Барлығы дайын, туырап болдық, енді қуыруға кірісеміз. Алдымен өсімдік майын қыздырып, пиязды қуырамыз. Кейін сәбіз бен қырыққабатты да дәл осылай қуырасыз. Көкөністер қуырылып болған соң, күріш нанын табаға салып, 10 минут қайнатамыз. Содан кейін арнайы соусты қосып араластырамыз. Ендігі кезекте табаға су құйып, тартылғанша 15 минут күтесіз. Дайын болды, енді дәмін көрейік. Таң студия бағдарламасын барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.